Жігіттер, атпаңыздар насыбайды, нас атсаң лас боларсың басыбайлы. Осылай деп мәжілісмен бесіктен бел шықпаған жас буынды лас әдеттен қорғауға шақырдым. Жарқынбек Амантайұлы 4-5 сынып оқушыларының емін еркін насыбай атып жүргеніне байланысты дабыл қағып премьер-министрдің орынбасары мен ішкі істер министріне депутаттық сауал жолдады. Бір өкініштісі, заңда шектеу қойылғанымен орындалуында осалдық басым. Мәселен, насыбай саудасымен ұсталғандарға әуелі ескерту жасалып, кейіннен небәрі 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Ал шағын және орта кәсіпкерлерге салынатын айыппұл мөлшері 20 айлық есептік көрсеткіш. Саудагерлер мұны шыбын шаққан құрлы көрмейді, дейді депутат. Сол себепті бұл зиянды зат сауда орындарында, базарлар мен дүкендерде емін еркін сатылуда. Бағасы да қолжетімді, ал зияны шаш етектен. Жарқынбек Амантайұлы ел үміт күтіп отырған спортшы жастар арасында да бұл кер әдеттің қалыпты жағдайға айналғанына қапалы. Кей деректер бойынша халықтың 10%-дан астамы насыбайды қолданады екен. Ең қауіптісі оның құрамында қандай улы заттардың бар екені белгісіз. Еліміздің дәрігерлері насыбай атудың адамды тәуелділікке шатумен қатар түрлі ауруларға да душар ететінін айтады. Тіпті қатерлі ісікке, ұрпақсыздыққа апаратынын ғылыми дәлелденген. Қазақ онкология және радиология ғылыми зерттеу институты мамандарының айтуынша, насыбай тұтыну ауыз қуысының қатерлі ісігінің дамуына әкеледі екен. Сондықтан елді улап отырған бұл қатерлі дертті ауыздықтап, оның таралуына мүлдем тосқауыл қою қажет.